Саламатсыздар ма? Саламатсыз. Біз Атыңыз негізі болады? Мөлдір. Мөлдір, Ардақ болады. Хадиядан. Аха. Басқа адреске кетіп қалдық мына Жоқ, біз негізі 187 мына Кіріңіз. үйдің іші. Кіріңіз. Ворота ашылмай ма? А, мында А, мына екен ғой. жақта бізде квартирада. Субханалла. Времянка ма? Иә, квартира времянка ғой. Басқа кіретін жер жоқ, тек қана осылай ма? Осылай кіреміз, иә, ар жақта хозяйкамыз несі ғой. Қанша төлейсіз мұнда? 40. 40 ма? Қанша балаңыз бар? Бесеу. Бесеу? Асыл. Қаз, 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 қаз. Ана жылап кетті. Қай жерде шешін? Мына жерде ма? Кіріңіз, кіріңіз. Жер, кіре беріңіз, кіріп шеше беріңіздер. Кел, кел. Вот, вот, вот. Ойбай, ойбай, ойбай. Ойбай, ойбай, ойбай. Жылап қалған ғой мен сыртқа шығып кеткен кезде. Қалайсың? Сап-сары шикі қыз екен ғой, ә? Піспей қалған қыз екен ғой. Екі комната ма осындай ғана Иә, ма? осы екі комната. Носки түсіп қалыпты. Осы екі комната ғой. Мына ең кішкентай екеуі ғой осы жерде. Кішкентай, иә, қана балалар сабаққа Отырыңыз. кетті. А, сабақта ма? Иә, үлкен ұл қосымшада. А, машалла. Екеуі сабаққа түсті. 5 баламен осы жерде тұрып жатсыздар ма? Иә. Серьезно екен. Ұл ғой, Иә, ұл. Аты кім? Алинұр. Алинұр. Машалла. Сол мен жаңа далаға шығып кеткен жылап қалған ғой, ағызға Шешесі көмбей. жылап жатыр ғой. Үлкен нешеде балаларыңыз? Үлкенім 14-те. 14-те. 15-те. Қай жақтың қазағысыздар? Мен Өскемендік. Өскемендікі. Әйтеуір бәріңіз бірге тұрып жатсыздар осы жерде. Сыйып жатсыздар ма көп кішкентай? Иә, сыйып жатырмыз енді. Мына жаққа жатады балалар. Ана. Пособие қанша аласыздар сонда? Пособие бір жарыстық бар, сол 5 баланікі бар. Иә. Сол 110 мың шығады. Солай, иә. Сол квартираға береміз, сол тұрады, сол арасында жейтін балаларым. Памперс, дәрі, мә деген болды. Мынау осының алдындағы осы қыз, иә? Иә, мынау төртінші. Мен өзім жұмыс істегенмін, жұмыс Атың кім сенің, қызым? Айым. Айым? Машалла, керемет атың. Рахмет сіздерге, Хадия қорына, қазақ халқыма. Сіздер көп-көп рахмет. Осы жасаған жақсылықтарыңыз Алладан қайтсын. Не деймін? Рахмет сіздерге.